Елордада Иннопром Қазақстан халықаралық өнеркәсіп көрмесі өтіп жатыр. Өндіріс саласындағы алпауыттар жиналған шараға отандық Railway Systems KZ компаниясы да өз өнімдерін әкелді. Олар вагон мен теміржолдың қосалқы бөлшектерін шығарады. Кейін оны көрші мемлекеттерге экспорттайды. Ішкі нарықтағы сұраныстың да тең жартысын дәл осы компания жауып отыр. Өндірісті өрістеткен кәсіпорын жайлы тілші тарқатады. Бұл заманауи вагон жақын уақытта ішкі бағыттағы ескі пойыздарды алмастырады. Жаңа көлік жолаушыға жайлы әрі қауіпсіз. Сондай-ақ мұнда мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған арнайы купе бар. Қазірдің өзінде ел ішінде мұндай вагонның 40-тан асы қатынайды. Данный вагон соответствует современным стандартам. Вагонның сапасы барлық талапқа сай келеді. Қауіпсіз әрі жайлы. Қазір ел ішінде 20 жылдан аса уақыт жүрген вагондардың орнына алмастыру жоспарда бар. Алдағы уақытта тағы алдырамыз. Осылайша 2030 жылға қарай ескі вагондардың үлесі небәрі 3% болады. Көкжиегі кен кәсіпорын жылына дәл осындай 2,5 мың вагон шығарады. Сондай-ақ 40 мыңнан аса теміржол осымен 20 мың жұп доңғалақ өндіреді. Кейін оны Ресей, Өзбекстан, Грузия сынды мемлекеттерге экспорттайды. Компания құрамында 8 кәсіпорын бар. Онда 3 мыңға жуық адам еңбек етеді. Производимая линейка продукции. Ішкі нарықтағы сұраныстың 50% жабамыз. Өндірген өнімді Қазақстаннан бөлек 3 мемлекетке сатамыз. Қазір барлық келісім шартқа қол қойылды. Шетелден біздің компанияның вагонына да қосалқы бөлшектеріне де сұраныс бар. Кәсіпорынды аяқтан тұрғызуға мемлекет тарапынан көп қолдау көрсетілді. 220 миллиард теңге инвестиция құйылды. Алдағы уақытта кәсіпорын өндіріс аясын кеңейтуді көздеп отыр. Жаңа зауыттар салынып, қосымша жұмыс орындары ашылады. Отандық өнімнің экспорттық әлеуеттері артады. Бекзат Аманов, Мұрат Арпханов, Қанат Махамбетов, Хабар 24.